Сәлем достар, бүгін капкейк пісіреміз. Миксерімізге бөлме температурасындағы сары майымызды, қантымызды және жұмыртқамызды салып миксерлеп аламыз. Сүтімізді қосамыз. Енді құрғақ заттарымызды дайындаймыз. Ұнымыздың үстіне ванилинді және қамыр қопсытқышымызды салып араластырамыз. Миксерімізге ұнымызды бөліп қосып, біркелкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Капкейкіміздің қамыры дайын болды. Дайын қамырымызды кондитерлік пакетке салып жинап аламыз. Капкейктеріміздің ыдысын дайындап, дайын қамырымызды құйып шығамыз. Ыдысымызға толтырып құймаймыз, себебі піскен кезде ісініп сыртқа шығып кетуі мүмкін. Алдын ала қыздырылған 180 градус пешімізге 20-25 минутта қойып пісіріп аламыз. Піскен капкейктерімізді бөлме температурасында суытып, дайын кремімізді бетіне орналастырамыз. Капкейктеріміз дайын болды. Капкейктің беттерін өзіміздің қалауымызша жеміс-жидек қосып, әсемдеп әрлеп шықсақ болады. Видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіз. Ас болсын.